Mas günde көлікке мініп, қос полицейдің өмірін қиған Азат Азаматов 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Бүгін Алматы облысының Қарасай аудандық соты карантин кезінде блокбекетте болған жол апатына қатысты осындай үкім шығарды. Ал жәбірленуші тарап сот үкімімен келісе ме? Оларға қанша теңге көлемінде қаржылай шығын өтелуі тиіс? Сот залынан Наскен Еркіннің репортажы. 2 айға жуық уақыт қаралған іске бүгін Қарасай аудандық соты бір жола нүкте қойды. Сөйтіп блокбекетте қызметтік көлік ішінде отырған қос полицейді жүйткіп келіп соққан экс-полицей 10 жылға сотталды. Азаматов Азат Талғатұлы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-1 бабының 4-ші бөлігімен кінәлі деп танылсын. Және оған өмір бойы көлік құралын жүргізу құқығынан айыра отырып 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Бас бостандығынан айыру жазасы Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 46-шы бабының 5-ші бөлігінің 1-ші тармағына сәйкес қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемелерінде өтеуге тағайындалсын. Кінәсі толық дәлелденген Азат Азаматов өмір бойына көлік жүргізу құқығынан айырылды. Сондай-ақ ол қаза болған Дастан Әбдіхановтың жары Динара Аманға олардың баласы 18 жасқа толғанға дейін 1 миллион теңге және 36 миллион теңге моральдық шығын өтеуі тиіс. Ал әкесіне 1 миллион теңге моральдық, 2,8 миллион теңге материалдық шығын төлеуге міндеттелді. Ал екінші қаза болған полицейдің 3 баласы үшін 15 миллион теңге өндіріп алынады. Сондай-ақ Алматы қалалық полиция департаменті Аметіне бүлінген автокөлік үшін 5,4 миллион теңге төлейді. Мерт болған полицейлердің бірі Жарас Жанғазиевтің анасы сот үкімі тым жұмсақ деген пікір білдірді. Максималды алу керек еді. 10 жыл деген ертең ақ шығады ғой. Мен балам 40-қа келмей кетті, ол 40-қа келіп шығады. Үш баласы жетім қалды, баласын көре алмай қалды. Күткен баласын. Бала жетім өсе не деп айтамыз, папаң қайда дегенде. Сот шешімімен қайтыс болған полицей Дастан Әбдіхановтың отбасы да келіспейді. Заң бұдан да қатаң болуы керек еді дейді олар. Сот мырзаның айтуына қарағанда заңнан артық шалмаймыз деп тұр. Енді заң солай болса, солай 10 жыл жазасын беріп тұрса, енді айтарымыз жоқ. Негізінде Алла жазасын берсін деймін. Заңнан кейін жазасын Алла берсін. Біздің балаларымыздың жылап қалған әке-шешелерінің көз жасын Алла көретін шығар деймін. Қайғыдан қан жұтқан жанұя айыпталушы тарап соңғы уақыт аралығында тіпті кешірім сұрауға да жарымағанын айтады. Осы уақытқа дейін 6 ай почти өтті. Не мамасы, не келіні, не әкесі кешірім сұраған жоқ. Мен, например, инстаграмымды бәрі біледі, мен номерім табу қиын емес оларға. Сотрудник бола тұрып біледі, что ішіп алып рульға отыруға болмайтынын заңын бәрін біледі. Соны біле тұра ол рульға отырып сол жаққа барып отыр. Соның кесірінен біз қалып отырмыз осылай баламызбен. Баласы әкесін ешқашан танымайды. Жәбірленушілердің сот үкіміне қатысты апелляцияға шағым түсіру не түсірмеуі әзірге белгісіз. Олар адвокатпен ақылдасқан соң барып, бір шешімге келетіндіктерін мәлімдеді. Еске салсақ, қалалық полиция департаментінің бұрынғы қызметкері Азат Азаматов Көксай ауылындағы блокбекетте қызметте жүрген полицейлер Жарас Жанғазиев пен Дастан Әбдіхановты соғып, екеуін де жазым қылған еді. Кейін белгілі болғандай, сотталушы сол күні мас болған. Ал полиция департаменті оның оқиға болардан бірнеше күн бұрын жұмыстан босатылғанын мәлімдеген еді. Наскен Еркін, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.